Сол кезде қыз төсегінің бас жағында жерде жатқан кітапқа назарым ауды. Оның мұқабасында жас Вертердің азабы деген жазу көзіме оттай басылды. Бұл менің соғыстан қайтарда сонау Германияда жүріп оқыған соңғы кітабым болатын. Тегі Меңтай мұны түні бойы оқып, тауысып, талып барып ұйықтаған-ау. Бітірген соң бас жағына тастай салған кітабы жерге түсіп қалған болды ғой деп ойладым да, ақырын еңкейіп жердегі кітапты сыбдырлатпай алып, ептеп қана Меңтайдың жастығының жанына қойдым. Содан соң қыздың мынау ғажап тәтті ұйқысын бұзбайын деп, аяғымның ұшымен бір басып, екі басып, есікке қарай шегіндім. Шығар алдында ұйықтап жатқан қыз келбетіне тағы да бір бұрылып қарадым. Маған Меңтай ұйқыдағы Венера картинасынан да сұлу боп көрінді. Шіркін-ай, мен ұлы суретші болсам, соғыстан келген студент солдаттың ұйықтап жатқан жартылай жалаңаш сұлу қызға ыстық іңкәрлікпен, сонымен бірге мол мейір, қадір құрмет таныта қадалып қалған сол бір сәтін ұрпақтан ұрпаққа жетер, мәңгілік мұра етіп қалдырған болар едім деп ойлап, бөлмеден шықтым да, епте тартып есікті жаптым. Қайтадан көшеге шықсам, айнала бағанағыдан да жарықтанып, төңіректің бәрі жайнап жадырап кетіпті. Бағанағы жатақханаға кірердегідей емес, менің де аяғым қаздан-қаздан етеді. Жатақхананың дәл жанынан өтетін Ұйғыр көшесіне түсіп алып, Алатаудың алыстан көрінген ақбас шыңын бетке ұстап, лағып тарта бердім. Ол кезде Алматыда 3 этаждан биік үйлер болмайтын. Олардың өздері де орталық көшелердің әр жерінен бір бой көрсетіп, қаланың өзге тұстарын бір қабат жатаған ағаш үйлер кернейтін. Әсіресе Ұйғыр көшесі сияқты сырт аймақтарда ұзын-ұзын барак, жеке-жеке оңаша, жай ағаш үйлер тіп-тігіп болатын. Солардың ара-арасымен өтіп келе жатқан маған жатаған сол бір жаман үйлер алтын сарайдан кем көрінбей, сол сәтте өзімнің ғажайып бір бөтен патшалықтың ішін аралап, кесіп жүргендей жайым барын бұлдыр сезінемін. Аяқ астындағы ақ қардың шетін кейде әлдебір қызыл нұр бүркеп, қымтап жауып алған жай елестейді. Бұл Меңтайдың әппақ қардай денесін бүркеп, жасырып жатқан жаңағы қызыл көрпе елесі болар, деп ойлаймын да, өз-өзімнен тамсана жымиямын. Ендігі ойым 62-ші бөлмеге ауысып, жаңағы картина тұтастай көз алдыма оралды. Әттең шіркін-ай, Меңтайдың ақ денесін қаусыра құшып жатқан жаңағы қызыл көрпе қандай ғажап, деп ойлаймын ішімнен. Мен сол қызыл көрпе болар ма едім? Ол менің қолыма тимейтін кесек бақыт қой. Одан да сол көрпенің астары болсам да жетер еді-ау. Жоқ, ол да менің маңдайыма сыймас. Ең жоқ дегенде сол көрпе астарының бір сабақ жібі болсам да жетер еді. Осындай қиялмен келе жатқан менің ойыма әлде қайдан келіп, ақ етіне қызыл көрпе басылып деген сөздер орала кетті. Алғашында оған онша мән бермедім де, орамы жеңілдеу сияқты көрінген бұл сөздерді іштей ыңылдап, тағы бір қайталап айтып шықтым. Сонда ғана оның ойнақы өлең жолына ұқсас бірдеңе екенін білдім. Көшеде арлы-берлі осылай ыңылдаумен жүріп, өзімнің шорқақ тіл, олақ ұйқасым мен Меңтайға арнап алғаш рет өлең шығарғанымды аңғардым. Әр жерге тоқтай қалып, түрегеп тұрып, қойын дәптеріме тізген үзік-үзік жолдардан қызыл көрпе деген атпен мынадай 4-5 ауыз өлең құрастырыппын. Тәтті ұйқының құшағына беріліп, жатты сұлу шалқасынан керіліп, ақ дидарын, әппақ тәнін көргенде, бойым балқып, кетті сезім еліріп. Ай секілді маңдайдағы қиғаш қас, беттегі мен сайда жатқан қара тас, дем шығарып кеудесінен жұпардай, қорғасындай толықсиды қарындас. Ақ етіне
Қызыл көрпе басылып, көкірегі жатыр екен ашылып, діріл қақты уылжыған қос алма, қара шашы толқындай боп шашылып. Күнім туып, бақ жұлдызым жанатын, қымтап, шымқап, жаным рахаттанатын. Болсам еді әттең дүние-ай сол көрпе, құшып, сүйіп, құмарым бір қанатын. Дәурен қайда маған оны сүйетін, тым болмаса киімінің киетін, не сол көрпе астарының бір сабақ жібі болсам денесіне тиетін. Не болса да көкіректі жарып шыққан пәле емес пе? Осы жаман өлеңсымақ ол сәтте өзіме жап-жақсы сияқты боп көрінді. Айта берсеңіз, осындай өлең құрастырғаныма бейне бір Абайдың айттым сәлем қаламқасын шығарғандай-ақ едәуір қанаттанып қалдым. Сөйтіп көшені біраз таптағаннан кейін сағат 11-ге таяна жатақханаға жақындап қайта келдім. Сол сәтте бір ой түсе қалды да шапшаң жан-жағыма қарадым. Жол шетіндегі аласа қашалы аулалардың бірінде шатырын қар басып саңырау құлақтай қалтиған беседка тұр екен. Қашадан бір-ақ аттап жүгіріп соған бардым. Беседканың ортасында жаз үйлері отырып, домино ойнайтын 3 сирағы ағаш, 1 сирағы темір, ортасы ойылып кеткен ескі стол бар екен. Соның бір шетіне отыра қалып, жасаулы жақсы кабинетке жайғасқан ұлы ақындай-ақ айналама маңғаздана қарап алып, жаңағы өлеңді жеке қағазға көшіруге кірістім. Қағаздың ортасына ірілеу етіп қызыл көрпе деп жаздым да, оның астына жақша ішіне ұсағырақ әріптермен Меңтай туралы лирикалық ой деген сөздерді және қостым. Өлеңді көшіріп болып қайтадан оқып шықтым да, аяғына 1946 жыл 1 январь деп күнін көрсеттім. Содан соң қағазды жақсылап бүктеп, қойын дәптерімнің ортасына салдым да орнымнан тұрдым. Жүректегі лүпілді шынашақтың сәл дірілінен аңғартып, тағы да менің қолым соқырдың алақанындай болып 62-ші бөлменің есігін ақырын бір сипап өтті. Содан соң саусақтар бүгіліп, бірінен бірі сүйеу қолдау тапқандай иықтаса жұмылып барып, тақтайды тықылдатты. Кіріңіз, кіріңіз деп 2 рет қайталап айтқан қыз дауысы естілді. Мен есікті жайлап ашып ішке кірдім. Үстел басында Меңтай көйлегін үтіктеп жатыр екен. Мені көргеннен кейін, «О, ағай, жоғарлатыңыз, төрлетіңіз» деп үтігін үстел шетіне шоқитып қоя салды. Меңтай үстіне көп жуылғандықтан бұрынғы қара көк тісі бозғылттанып кеткен көне тұздау спорт костюмын киіп тұр екен. Ескілеу болғанымен етпен ет боп жабысқан осы бір жарастық киім қыз мүсінінің мүшелерін айқындап адамды одан сайын ынтықтыра түсетіндей. Оның есесіне бағанағы ақ мойын, ақ білек, уыз кеуде бір жола жасырынып бүркеліп қалған. Мен сол бір сұлу картинаны іздегендей тамсанып, төсекке қарадым. Тап-тұйнақтай боп жиналған қыз төсегі маған жанды ерітер тамаша картинаның бос қалған рамасындай үңірейіп тұрған сияқты боп көрінді. Үтігін қоя салып Меңтай 2 қолын қатарластыра ілгері созып маған қарай жүрді. Ағай, сіздің жаңа жылда бақытты болуыңызға, ойға алған мақсаттарыңыздың бәрі түгел орындалуына шын жүректен тілектестік білдіремін, деп кішкентай әсем алақандарының арасына менің қолымды қысты. Егер шын тілектес болсаң, онда ойға алған бар мақсатым өзіңсің ғой, Меңтай, дедім мен ішімнен, бірақ оны сыртқа шығарып айта алмадым. Рахмет, Меңтай, мен де сізге соны тілеймін, дедім. Оның қолын мен де қос қолдай қысып емес-ау, жас баланың білегін ұстағандай мәпелеп. Меңтай маған еркелей қарады. Ағай, бір өтінішім бар, айтайын ба? Айтыңыз, дедім. Ол не өтініш болды екен деп жүрегім үліп ете қалып. Айтсам, бүгіннен бастап мені сіз демей, сен деп айтыңызшы, жарай ма? Неге?
Мен сізді туған ағамдай жақсы көремін, деді Меңтай тағы да еркелей үн қатып. Ал сен демей, маған сіз дегеніңіз, онда бөтен адам сияқтанып кетесіз. Меңтай осылай деп оң иығына қарай басын қисайтты. Үстіне спорт костюмын киген Меңтай маған бұл сәтте көз қызықтырар бөтен үйдің бойжеткенінен гөрі ерке шора боп өскен тентектеу өз бауырым тәрізденіп кетті. Жарайды, онда солай болсын, дедім мен күліп. Меңтай мені жетектеп төрге шығарып, орындыққа отырғызды. Содан соң үстел үстіндегі үтіктеліп болған ұзын жеңді қысқы көйлегін гардеробтың есігін қалқалап тұрып, оның ішінен және бірдеңелерді алды да, ағай, мен қазір келемін деп есіктен шығып кетті. Иен бөлмеде оңаша қалған мен студенттік жұпыны тіршілік мекеніне көз жүгірттім. Арзанқол темір төсек, тақтай тумбочкалар, әр қыздың төсегінің тұсына түскиіз, кілемше орнына газет тұтылып, олардың үстіне фотосуреттер жапсырылыпты. Көпшілігі екеу-үшеуден, кейде үлкен топ болып бірігіп түскен қыз суреттері. Әр тұстан әскери киімді жігіт суреттері көзге шалынады. Сондай бір жұпыны жігіт Меңтай тұсында да тұр. Меңтай расында да тез келді. Жаңағыдай емес, өзгеріп, басқаша болып келді. Үстіндегі спорт костюмін шешіп тастап, өзінің қыз киімін киіп алыпты. Тегі менің алдымда тар костюммен алды-артын бұлтитып жүруге ұялған болу керек. Мені не дәлізге қуаламай, не теріс қаратып қойып, осы жерде шешініп, көйлегінің судыр сусылымен желкені күйдіре жақыннан шыққандай боп білінетінін ыстық демінің лебі мен жанымды қинамай өзі басқа қыздардың бөлмесіне барып қайта киініп келген. Жіп шұлығы оқтаудай түзу аяқтарына және жарасып тұр. Мен Меңтайдың бұл инабаттылығына іштей сүйсіндім. Ағай, мен сізді ертерек кеп қалар деп шай қайнатып қойып едім, деді Меңтай. Дәлізге дәл бір сол үшін шығып келгендей. Киімін ауыстырып келгенін ешбір сөз етпестен, қолына шиыршақтап ұстаған спорт костюмын гардероб тартпасына сұға салды. Мен расында да ертерек келіппін. Келсем, сіз, жоқ, сен, дедім күліп. Жаңа ғана Меңтайды сен деп атауға уәделескенім есіме түсіп, ұйықтап жатыр екенсің. Деді Меңтай даусын әндете созып. Онда есікті қаттырақ қақсаңыз етті, мен оянатын едім. Мен ақырын қақтым, бірақ есік кілттелмей бос жабулы тұр екен. Кілттелмепті дейсіз бе, деді Меңтай бөлмесіне дәл қазір ұры кіріп кеткендей көзі бақырайып. Іңірде бір кітапты қолыма алып едім. Меңтай оның не кітап екенін айтқан жоқ. Бірақ мен оның не кітап екенін түсініп, қыз төсегі жаққа көзімді жүгірттім. Бірақ жас Вертер Лоттаны іздеп, таңертеңгі жатқан жерінен тұрып кетсе керек. Орындық тумбочка үстінен де көрінбеді. Сол кітаптың қызығымен есікті әне жабамын, міне жабамын деп жатып, ұмытқанмын ғой тегі. Қыз әлдебір ұятқа ұрынғандай боп басын шайқады. Мен өзім сақ емес, сенгішпін. Осыным жаманау тегі, деді, өзіне өзі ұрысқандай. Түнде үйге аға емес, басқа біреу кіріп кетсе қайтер едім. Осыдан кейін Меңтай екеуміз үстел басында отырып шай іштік. Бір тілім қара нанды бөліп жеп, Меңтаймен ішкен қара шай маған балдан да тәтті боп көрінді. Екеуміздің ортамызда тұрған кемерінен шай ұрттаған сайын күйдіріп, ерінді қаритын екі қаңылтыр кружка, шойын шәугім мен пластмассадан жасалған арзан тарелка сол сәтте маған дүниедегі ең қымбат алтын сервиздерден де артық қадірлі сияқтанды. Сіз менің туған ағам Жүніске сондай ұқсайсыз, ағай, деді Меңтай шай ішіп отырып. Біз бір әке бір шешеден Жүйке екеуміз ғана едік. Кішкене күнімде тілім келмей, мен Жүністі Жүйке дейді екенмін. Өмір бойы солай атап кеттім. Ол менен 5 жас үлкен болатын. Сіз құралыптас еді. Сіз де қозыдай жуассыз, момынсыз ғой, ағай. Жүйке де сондай еді.
Анау тұрған сол ағайымның суреті. Меңтай төсегінің тұсындағы газетке жапсырылған суреттерді нұсқады. Сіз ең алғаш біздің аудиторияға кіріп келгенде не болғанымды білмей кеттім. Сізді мені іздеп келген сол ағайым екен деп қалдым. Артынан жүйке екеніңізді білмесем де, жүрегім еріп, үзіліс болғанша әрең отырдым. Сіз тым болмаса менің ағаммен соғыста бірге болмады ма екен деп ойладым. Үзіліс кезінде соны сұрайын деп оқталған едім. Қалжыңбас Қанипа сізді ұзақ тергеп әуреге салды. Сол кезде менің сізге қатты жаным ашып тұрды. Шыдамай қасыңызға барғанымда жүйке есіме түсіп, арманым ағатайым, қайдасың сен деп ішімнен егіліп жылап тұрдым. Кейіннен сіздің дәптеріңізді үйге әкеліп, қазақ тілінің барлық конспектілерін көшіргенімде де, осы жерде отырып оның талай беттеріне көзімнің жасы тамды. Меңтайдың мен алғаш аудиторияға келген сағаттан бастап маған қамқоршы болғанын жоғарыда айттым. Ол сол күнгі лекциядан кейін менің қазақ тілі дәптерімді алып кетіп, бірнеше кеш отырып, бұрын өткен лекцияларын көшіріп берген. Сол сияқты Майра, Күлкен, Қанипа сияқты қыздарға да бір-бір дәптер етіп, басқа пән лекцияларын және көшірткен. Адал көңілмен ағасындай көріп, жаны қалмай қамқоршы боп жүрген қызға менің іштей ғашық болып құмартуым оған бейне бір жамандық ойлаумен пара-пар сияқты болып көрінді өзіме. Осы осалдығым үшін өзімді өзім іштей кінәлап, ұрысып, үнсіз отырып қалдым. Қыздың балдай тәтті шәйі терлетті ме, әлде шайдан ыстық сөзі жіпсітті ме, білмеймін, маңдайым бусанып қоя берді. Меңтай жайлап отырып сөзін ары қарай жалғады. Ағай, сіз 8-ші гвардия дивизиясынан келген жоқсыз ба? Жоқ, мен 100-ші бригадада болдым. Ондайды естігем жоқ. Маған соғыстан қайтқан жұрттың бәрі 8-ші гвардия дивизиясынан келген сияқты боп көрінеді. Меңтай сәл бөгеліп ойланды да, оның жауабын өзі айтты. Бәлкім ол жүйкенің сол дивизияда болғанынан шығар. Ол кісі тірі ме деп сұрадым мен. Жоқ, қара қағаз келген. Артынан қасында болған кісі өз қолыммен қойдым, өлгені рас деп сендірді. Осы арада Меңтай екеуміз де едәуір үнсіз отырып қалдық. Тегі ендігі әңгімені неден сабақтарымызды білмей бөгелген болуымыз керек. Шәй ішілгеннен кейін Меңтай ыдыс аяқты гардероб полкаларына тез жинап тастады да, төсегінің бас жағындағы тумбочкасынан бір қалың кітапты алып шықты. Ағай, деді ол үстел басына қайта келіп, жаңағы шәй ішкендегідей менің қарсыма емес, менің қасыма отырып жатып. Мен кітапханадан 3 күнге сұрап әкеп, Одиссеяны оқып жатыр едім. Өткен түнде Геттенің қызығына түсіп, мұның аяғын бітіре алмай қалғанмын. Сізбен бірге отырып, осыны тауысып тастасақ қайтеді? Егер бүгін басқа жұмысыңыз болмаса. Жоқ, оқиық, дедім мен бірден. Онда жақсы болды, деді Меңтай қуанып кетіп. Бәрібір жазда ежелгі грек әдебиетінен емтихан тапсырғанымызда да керек қой бұл. Маған сонау жазда тапсырылатын емтиханнан гөрі сол сәтте Меңтай қасында көбірек отыру қымбаттырақ еді. Шаршағанда кезектесіп оқырмыз. Қазір мен бастайын, ағай. Мен басымды изедім. Меңтай тамағын кенеп алып, 19-шы ғасырдан бастап оқуға кірісті. Все разошлись, один Одиссей в опустевшей палате. Смерть замышляет с женихом, совокупно с Афиной остался. С ним Телемах. Меңтайдың әсем дауысы жаздың күні Алматының әр көшесін бойлай ағатын, сансыз бұлақтың ысылдыр сыңғыры тәрізденіп, бірте-бірте бөлмені керней бастады. Қыз кітапты бар ықыласымен беріле оқып отыр. Әсіресе ол Пенелопаның басынан кешкен
Қиыншылық ауыр жайлар тұсын оқығанда, сол қасіреттердің бәрін өз басынан өткеріп отырғандай қабақ шытып қиналып қалады. Сол кезде мен ішімнен ауырып отырғандай кір жиып, онымен іштей қоса қиналамын. Меңтай даусы жанды әлдилер бұлақ сыңғырындай бір келгі күйге көшкенде, мен де кең тыныс алып, жадырап рахаттанып қаламын. Өзіңіз білесіз, Одиссеяның соңғы жыр тарауларында Одиссей батырдың жары Пенелопа сұлудың соғысқа кеткен ерін 20 жыл бойы айнымас адалдықпен күткені суреттеледі ғой. 20 жыл бойына ол өзінен дәмеленіп, қол созған жігітсымақтардың бәрін әр түрлі айла тауып, бойына дарытпайды. Қызығушылар қыр соңынан қалмаған соң, бірде ол сол елдің дәстүрі бойынша қарт атасына кебін тоқуға кіріседі. Соны бітіріп, атамның алдында келіндік қарызымды өтегеннен кейін ғана басқа күйеуге шығамын деп жар салады. Бірақ Пенелопа күндіз тоқыған өрмегінің жібін өзі ылғи түнде тарқатып тастап отырады. Дәмелі жігіттер арудың бұл айласын сезіп қойып, кебінді тез тоқып бітір деп дігірлейді. Бұл айласы ашылып қалғаннан кейін Пенелопа жаңа бір шартты және ойлап табады. Енді ол Одиссейдің үйде қалған адырнасы ағытулы садағын кім тартып, бір жебені қатар тізілген 12 шығыршықтың көзінен өткізсе, соған тиемін дейді. Өйткені ол Одиссейдің алып садағын ешкім тарта алмас. Сөйтіп мырзалар менен күдерін үзіп, құлағыма тыныштық берер деп үміттенеді. Күйеулердің өзара жарысы белгіленген күнге Пенелопадан дәмесі барлардың бәрі тегіс жиналады. Бірақ олардың бірде-бірі оқ атып, 12 шығыршықтан өткізбек түгілі алып садақтың адырнасын да кигізе алмайды. Осы топырдың үстінде Одиссей келіп, ақ некелі әйелінің басын дауға салғандарды тегіс құртады. Сөйтіп ол өзінің кіршіксіз адал жары Пенелопаға қосылып, өзі жоқта ер жетіп азамат болған ұлы Телемах пен барша ел жұртымен табысып, мұратына жетеді. Қасымдағы қыздың оқып отырған кітабына, кітаптың екінші бетінде жатқан оның ақ сүйрік саусақтарына мүлгіп, телміре қарап, қыздың үніне, кітаптың оқиғасына елітіп, екеуіне бірдей ынтығып, мен ұзақ отырдым. Сондай сәттерде кейде менің иығым Меңтайдың иығына тиіп кетеді де, вокзалда отырып ұйықтаған адамның селк етіп оянып, мойнының сылқ ете түскенін көрген ешкім жоқ па екен деп, жалма-жан жан-жағына қарап, әлек боп қалатынындай, кеудемді кейін шегеріп, қолымды қайта-қайта уқалай беремін. Сөйтіп отырып, кешке қарай біз Одиссеяны аяқтадық. Әрине, мен осының бәрі өз жырым, өз Одиссеям болмағанына іштей өкіндім. Әлдебір көмескі елестер көз алдыма келіп, Сәлиманың мені күтпей басқа біреуге тиіп кеткені ернімді еріксіз тістетіп және қынжылтты. Міне, бір үлкен жұмыс бітті ағай деп Меңтай кітаптың соңғы бетін жапты. Бірақ оны алдынан ысырып тастамай, оқығанын ойға жиғандай боп, кітаптың сыртын сипап біраз үнсіз отырды. Ағай, сіз қалай ойлайсыз, деді ол содан соң маған сонша бір сабырлықпен қарап. Маған Гомер поэмалары қазақ дастандарына ұқсайтын сияқты боп көрінеді. Мәселен, мен өз басым осы Одиссейді біздің Қобланды батырға, Пенелопаны құртқа сұлуға жақындатамын да тұрамын. Айырмашылық екі елдің тіршілік кәсібінде, бірі теңізді, екіншісі даланы мекендейтіндігінде ғана ғой деймін. Қобланды жауға танып кеткенде, оның елін Қызылбас жұрты шауып алып, сол елдің қаны, ал шағырдың құртқаны аламын деп, әлек салатыны жаңағы Пенелопаны аламын деушілердің қылығына ұқсайма? Өмірі Гомерді естімеген қазақ жырауларының онымен үндес шыққанына қайран қаламын. Бұл сөздерімен Меңтай маған кітапты
Кей қыздарша судыратып босқа оқып шықпай, оның мән мағынасына ой жіберіп, оқығандарын бір-бірімен салыстыра отыратын зерделігін танытты. Қаласаң, сен түбегейлі зерттеуші, жақсы ғалым боп шығар едің-ау деп ойладым мен. Иә, рас, деді Меңтайдың сөзін құптап. Менің әдебиеттегі әйел бейнесінен ең жақсы көретіндерім осы Пенелопа құртқа тәрізділер, деді Меңтай, ойын ары қарай жалғап. Бұлардың өзі еңбекші әйелдер. Пенелопаның атасына ақырет тоқымақ болып, күндіз-түні өрмектің үстінен түспеуі, құртқаның тайбурылдай тұлпарды балаша мәпелеп, бабын тауып өсіруі ересен еңбекшілдікті білдірмей ме? Меніңше әйелге керек негізгі 3 қасиет бар ағай. Олар еңбекшілдік, ақылдылық, сұлулық. Бойында осы 3 қасиет тегіс бар әйелді 4 құбыласы түгел әйел деп бағалау абзал. Ал соның алғашқы екеуі ғана табылса, онда соңғысынсыз да өмір сүре беруге болады. Солай емес пе ағай? Мен әйелдердің сұлулықты өздеріне ең бірінші қажет деп білетінін, сондықтан сиықсыз әйелдер де өздерін сұлумыз деп есептейтінін сезсем де, Меңтайдың сөзін құптап, тағы да басымды изедім. Бірақ Меңтайдың еңбекшілдікті бірінші қажет деп біліп отырғанын оның келесі сөзінен ғана аңғардым. Әдебиеттегі еңбекші әйелдер бейнесі десе, бір диссертацияға тақырып да болады екен-ау өзі. Қыз осылай деп сөзін аяқтағандай болды. Бірақ оны мен қайтадан жалғастырдым. Осы тақырыпты өзің диплом жұмысы етіп алып, университет бітірген соң, оны диссертацияға неге айналдырмайсың, Меңтай? Диплом жұмысы етіп алуға болады ғой, деп барып қыз жымиып күліп алды. Ал диссертация қорғау менің қолымнан келмес. Неге? Анада оқытушы ағайдың осы жөнінде өжеттік, өлермендік деп екіге жіктеп айтқан бір өткір сөзі әлі күнге дейін көкейімнен кетпейді. Ол сөз сіздің де есіңізде болар ағай, деді Меңтай, өзіне тән сыпайылығын берік сақтай отырып. Иә, мен оны ұмытқам жоқ едім. Өзімізге құдайдай көрінетін қысқа маңдай қадірмен оқытушымыз лекция үстінде сөзден сөз шығып кетіп, былай деген еді. Бағдарлап, барлап қарасақ, кей кезде диссертация түрлі жолдармен қорғалатыны байқалады. Бірі ғылымға келер жастың шын бейімділік танытқан анық парасатпен қорғауы. Екіншісі ешбір бейімі, ғылымға анық қосар үлесі жоқ, қара дүрсін, кейбір адамдардың күрпілдетіп сиыр сауғандай етіп, кандидаттық дипломнан ай сайын мол ақша сауып отыру мақсатын көздеп, құлқын құмарлықпен, пайда күнемдікпен қорғауы. Соңғысы алғашқыдай, ғалымда айтатын өз сөзім бар деп, өзекті жарып шыққан өжеттіктен емес, жалынып, жалпайып, өлеу сүреген өлермендікпен қорғау. Сендердің іштеріңде кейін диссертация қорғаймын дейтін талапкерлерің болса, онда ғылымға анау алғашқы ақ әділ жолмен баруларыңды мәслихат етемін. Осы соңғы сөлекет жол доғарылса екен деп тілеймін. Ағайдың сол айтқанындай-ақ, деді Меңтай, жаңағы сөзін жалғап, ғылымға үлес қосу үшін емес, күрпілдетіп ақша сау үшін ғана диссертация қорғау біздің қыздардың кейбіреулерінің қолдарынан келсе келер, бірақ мен өйте алмаспын. Меңтайдың енді бұл тақырыпта әңгіме қозғағысы келмеді білем. Сөздің бетін басқа арнаға бұрды. Бұның бәрі мана кітаптан шығып кетті ғой. Ол алдында жатқан кітаптың сыртын тағы бір сипап қойды. Айтпақшы, ағай, жаңа кітап оқып отырғанымда көмейіме келген бір сұрақ бар еді. Соны сұрайын ба сізден? Сұра, Меңтай, дедім мен күле түсіп. Қыздың не сұрағалы отырғанын сезгендей, жүрегім су өте қалды. Сұрасам, Одиссей батыр сияқты, сіз де соғыстан қайттыңыз ғой, ал елде сізді күткен өз Пенелопаңыз жоқ па еді? Бұл сұрағыма ренжімеңіз ағай, деді.
Меңтай соңғы сұрағым менің көңіліме кеп қалды ма дегендей кейінгі сөздерін тездете айтып: несіне ренжиін, мен қызға шынымды айттым. Болды, Меңтай, дедім сәл ғана күрсініп қойып. Аты Сәлима еді. Соғысқа кетерде уәде байластық. Артынан ол осы Казгуге келіп, студент болып оқып жүрді. Хат алысып тұрдық. Оның ең соңғы хатын мен 1944 жылдың басында алдым. Сол хат әлі күнге дейін қалтамда жүр. Тыңдасаң оқып берейін. Оқыңыз ағай, деді Меңтай әлденеден қаймыққандай бөгеле сөйлеп. Бірақ өзіңізге ауыр болып жүрмесе, олай болса оқымай-ақ қойыңыз. Адам басына түскен ауыртпалықтың бәріне көнуге де тиіс, оны көтеруге де міндетті ғой. Әйтпесе оның несі адам, дедім, өзімді өзім қайрағандай болып. Содан соң орнымнан тұрып, Меңтай шифонерінің есік жақ сыртындағы темір шегеде қабырғаға ілінген қасқырдың терісіндей жер сыза салақтап тұрған шинелімнің ішкі қалтасынан су өтпейтін жылтыр қағазға оралған хаттарды алдым. Бөлме іші қара көлеңке тарта бастаған еді. Меңтай да менімен ілесе орнынан тұрып, есіктің екі жақ қабырғасындағы қара тиекті бұрап, төбе шамды жақты. Мен орныма отырып, Сәлиманың хатын оқуға кірістім. Меңтай жаңағы жерге Одиссеяны шынтақтай қайта жайғасып, бейтаныс қыздың әр сөзіне барынша зейін қоя тыңдап қалды. Мен онда дәптердің 6 бетінің асты үстін толтыра ұзақ жазылған хатты Меңтайға түп нұсқадан оқып берген едім. Енді оны сізге жаттап алған тақпақ сияқты етіп ауызша айтуыма тура келеді. Егер менің қолыма қарамай сәл қырындай отырсаңыздар, онда түп нұсқадан оқылған хатты тыңдағандай әсер алуларыңыз да мүмкін. Ал бастайын не де болса. Жаным Ербол, менің сені шексіз сүйетінімді білесің. Өзім де сен дегенде шығарда жаным ғана, басқа шығар деуші едім. Бұрынғы хаттарының бәрінде Сәлима алдымен менің амандығымды сұраушы еді. Содан соң есен сау бола беруіме, жауды тез жеңіп қайтуыма тілектестік білдіретін. Осыдан кейін ғана өз жайын, ел хабарын баяндауға кірісетін. Ит қуған адамның айғайындай ғып, бірден бұлай бастағаны несі екен деп ойладым. Бұл хат ең алғаш қолыма тигенде. Содан соң оны ары қарай оқыдым. Осы кеше ғана ауылға, каникулға барып қайттым. Бүркітбай бригадир сенің папаңның орнына колхозға председатель болған еді ғой. Жақында соның бұрынғы бала көтермеген кәрі әйелі қайтыс болыпты. Ауылға мен барған күннің ертеңінде біздікіне сол кісі келді. Маған амандасты. Сабағымның жайын, оқуды қашан бітіретінімді сұрап, біраз отырып кетіп қалды. Басқа ештеңе деген жоқ. Бірақ кешке шешем маған сен сол Бүркітбайға тұрмысқа шығасың. Егер мені шешем дейтін болсаң сөйтесің деп қиғылықты салды. Ол менің әкемдей кісі ғой, қалай шығам дедім мен. Түгі де жоқ, ерлі байлы болған соң оның үлкендігі де ұмытылып кетеді, деді шешем. Мен көнбедім. Шешем қарысып отырып алды. Әкең труда армияда, сен оқудасың. Мына екі бала мен мені кім асырап сақтайды? Ал Бүркітбайға шықсаң, өзіңнің де жаның тыныш. Ит өлген жерге оқу іздеп сандалмайсың. Менің де жаным тыныш. Бір жағынан әкеңді, бір жағынан сені ойлап, түн ұйқымды 4 бөліп дөңбекшимін. Бүркітбай екеуің бүкіл ауылды билеп, бірің бастық, бірің мұғалім боласыңдар да отырасыңдар. Осы заманда осыдан артықтың керегі не деп құлағымның етін қудай жеді. Мен сені айттым, Ерболды қайтесіз, екеуміздің қосылатынымызды ел біледі ғой дедім. Ол күнде хатты Алматыдағы маған да, ауылдағы саған да жазады.
осы үйдің өз адамы болып жолдайды дедім. Шешем шап ете түсті. Ербол, Ербол дейсің, ол тірі келе ме, өлі бола ма? Оны қайдан білдің? Қайта Ерболдың сені жақсы көретіні рас болса, бағыңды байламасын. Егер өзі аман келсе, елден Ерболға лайық қыз табылады. Сәниям жетіп, және келеді. Ертең оған да күйеу керек. Тіпті Ерболға соны беремін. Оған апасын алды не, сіңлісін алды не, бәрібір емес пе? Екеуі де менен туған. Ал дәп саған ертеңгі Ерболдан бүгінгі Бүркітбай артық. Осыдан Бүркітбайға бармадың ғой, ақ сүтімді аспанға сауамын, теріс батамды беремін. Аналық қарызымды екі дүниеде де кешпеймін деді. Не істерімді білмедім. Ақыры жазғы каникулге келгенде көрейік дедім. Оған дейін өзіңмен ақылдасып алғым келді. Бүркітбай менімен бұрыннан сөйлесіп жүрген. Қыста келгенде сені үйіме кіргізіп бер, оқуға жіберме деген. Сенің сонау жазыңды күтіп, қу тізесін құшақтап отыра береме ол. Осындағы бой жетіп отырған қыздардың бірін алады да қояды, сені дәттегізіп. Ана Жексеннің қызы Қатипа жоқ нәрсені сылтауратып, күнде баратын көрінеді конторға. Бүркітбайды қалай қолыма түсіремін деп жүрсе керек. Әне, сол сияқты біреу есігіме өзі келіп тұрған Бақ-Дәулет бай күйеуді қағады да кетеді деп шешем тепсіне тақымдап болмайды. Ендеше Бүркітбай сол Қатипаны алсын дедім мен. Бүркітбай оны ұнатпайды деді шешем. Осы төңіректе оның ұнататыны сен ғана болып отырсың. Құдайдың мұнысына мың шүкіршілік. Ат аяғы жетер жердегі жалғыз еркек қызының аяғынан құшақтап жатса, одан артық бақыт бар ма шешеге? Бірақ есіңде болсын, еркектің көңілі құбылмалы болады. Мысықты кім арқасынан сипаса, ол соған сүйкеніп пырылдап, алдынан түспей қоймай ма? Еркек те сол сияқты. Қай әйел бетіне күле қарап, қылмыңдай бастаса, еркек те соған қарай бейімделе береді. Сен шалқая берсең, ол ерегісіп, Жексеннің қызын алады да қояды. Сөйтіп саған арналған жылы суға Қатипа қолын малады да отырады. Жұртқа таба болып мен қаламын. Елге күлкі болып сен жүресің. Неге табалайды жұрт деймін мен. Неге табаламайды дейді шешем. Бүркітбайдың көңілі сенде екенін бүкіл осы ауыл түгел біледі. Кеше анау шеттегі Саңырау кемпір Сақып та, Бүбіш, Сәлиманы Бүркітбайға қашан қосқалы жатырсың? Ұмытып кетпей мені де тойыңа шақыр. Сәлиманың тұсауын өзім кескенмін деп кетті. Білмесе ол не? Ел құлағы елу деген емес пе? Бәрі де біледі. Білсін, осы қиыншылықта мына Бүбіштен басқа кімнің қызын күйеу болғанда жарты патша басқарманың өзі алып жатыр. Мен ыза боп кеттім. Тойыңның да, Бүркітбайыңның да керегі жоқ деп жылап жатып алдым. Шешем бұртиып біраз қасымда отырды. Содан кейін даусын жұмсартып, басымды сипады. Біраздан кейін мені құшақтап, өзі де жылап алды. Көзін сүртіп, бір кезде қайта сөз бастады. Егер соғыстан Ербол келмей қалса, сорлайтын сен боласың балам, деді жыламсырап отырып. Одан да бүгіннен бастап Бүркітбайға шығып ал қалқам. Айналайын, ақылың бар ғой сенің. Мына дауылды заманда үйге тіреу болатын еркек керек. Оқуды қайтесің? Оқудың түбіне кім жетеді? Ербол, Ербол дейсің. Ерболыңда жасынан оқу құмар бала болатын. Соғыстан бұрын тауыса алмай кеткен оқуын соғыстан кейін бітіремін деп әуре болмасына кім кепіл оның? Алдымен соғыстың бітуін күтіп, одан соң Ерболдың оқуын тауысуын тосып, өз бағыңды өзің байлап отырасың ба күнім-ау? Қыз баланың бақыты байға тиіп бала құшақтау. Жалғыз сен емес, осынау Хауа анадан бері келе жатқан жоралғы осы ботам. Осылай деп шешем дауыс айтып отырып алды. Бір жағынан сені аяп, бір жағынан шешемді
15-ке кеп қалған сіңілім Сәния мен 10 жасар інім Әскержанды аяп, екі оттың ортасында қалғандай дал болдым. Апатай, бұл әңгімені жазға қалдыр деп, таң атқанша жылап жатып алдым. Бүркітбаймен ақылдасты ма, әлде өзі жібіді ме, білмеймін. Ертеңіне кешке шешем осыған көнді. Жазғы каникулға шыққанымда мені Бүркітбайға қосатын болды. Ал өзім Бүркітбайды алғаш келіп амандасып кеткеннен кейін көргенім жоқ. Міне сөйтіп ауылдан мен кеше ғана келдім. Келе сала саған хат жазып, мұңымды шағып отырмын. Не істейін, Ербол, не қылайын? Жаным, қуатым, ақылды едің ғой. Бір амалын тапшы өзің. Сақал мұртың қуарып, бойға біткен тамырдың бәрі бірдей суалып, алайын деп тұрмысың мені көріп қуанып деп, қарт қожа Ақжүніс айтқандай, Бүркітбай шалға қалай барамын, сенсіз қалай өмір сүремін. Бармасам шешем күн көрсетпейді. Үй ішінің халі ауыр екен. Өзің бар кезде үй басына арба-арба еңбек күнге тиген, астық түсіп, қыс бойы ол қап-қап болып, тошалада тіреліп тұрушы еді ғой. Өткен күзде біздің үйге 1,5 қап бидай әрең тиіпті. Үйдегі 3 жан күніне 3 мезгіл дастарханға 1 уыс бидай шашып, соны тауықтай теріп жеп, талшық ететін көрінеді. Бір біздің үй емес, бір ауылдың күйі осы. Жақ жүндері үрпиіп бозарған балаларды көргеніңде ішің удай ашиды. Міне елдің жағдайы осы, Ербол. Студенттік жағдайда жетісіп тұрған жоқ. Күніне карточкамен алатын 1 жапырақ нан мен қатықсыз қара көже ғана. Жатақхана да суық. Осы қатты көрпеге оранып отырып, қолымды қайта-қайта үрлеп, өз деміммен жылытып, әрең жазып отырмын. Бірақ маған сенің әр қатың 5 күндік азық, әр сөзің 1 күндік қызу. Қаншама жүдеп жадап жүрсем де, сенен хат келгенде жайнап жадырап кетемін. Бұл шын сөзім, шын сырым, қуатым, сүйіктім Ербол. Менің бар жайым осы. Ендігі хабарды өзіңнен күтемін. Шешімін де, кесімін де өзің айт. Мен сенің айтқаныңды ғана орындаймын. Күт десең күтемін. Шалға бар, тұрмысқа шық десең шығамын. Талай махаббаттың қанатын қырыққан, қанды соғысты бастаған қаскөй жауға лағнет айтып шығамын. Бүркітбайдың босағасында басым қызыл желек бүркелсе, саған деген ақ жүрегім қара жамылып жататын болады кеудемде. Жоқ, бұлай болуы жөн емес, Ербол. Жазға дейін соғыс бітуі керек. Сендер Гитлер сұмның көзін жоясыңдар. Сонда Бүркітбай айдалада қалады. Екеуіміз қосыламыз. Махаббаттың мерейі үстем болады. Махаббатты зұлымдық жеңеді. Сендер соғыста жаумен жұлысып жатырсыңдар. Менің жүрегім де сондай майданға айналды. Менің жүрегімде махаббат пен шарасыздық шарпысып жатыр. Махаббат жеңісінің туы сендердің қолдарыңда, Ербол. Сендер жауды құртасыңдар. Майданда сендер көтерген жеңіс туы мұнда жығылып жатқан мыңдаған махаббаттың жалауын жалтылдатады. Айналайын, қуатым, жауды тезірек жеңіңдер. Сөйтіп өзіңді де, мені де құтқар мына азаптан. Қасымдағы қыздар жатып қалды. Мен стол шамын жаныма жақындатып алып, саған осы хатты жазып отырмын, жылап отырмын. Мына бір сиясы жайылып кеткен сөз менің көз жасым тамған жер. Жаман айтпай жақсы жоқ деген Ербол. Жазда жазатайым Бүркітбайдың жайған торына түсіп қалсам, сен мені кеш. Өзіңді уыз махаббатым мен шексіз сүйгенім үшін кеш. Соғыста талай темірдің қамырша иленіп, талай шойынның шыныдай үгітіліп жатқанын сан рет жазып едің ғой өзің маған. Ендеше адам жаны темірдей төзімді ме, шойыннан берік пе? Майданда сом болаттарды күйреткен соғыс елде де талай серттерді сындырып, уәделерді уатып жатыр. Әрине,
оның да тауқыметі жауынгерлердің иығына түседі. Олай дейтінім, осы жолы ауылдан келгенде күйеулері соғыста жүрген кейбір жас әйелдердің сөз байласқан жігіттері майданға кеткен қыздардың күйеуге шығып алғандарын көрдім. Жоғары ауылдағы өзіңнің ағайша жеңгең Заферма боп жүрген жол болды деген шұбар шалға тиіп алыпты. Алматыға қайтар алдында мектептің жанындағы ләпкеде кездесіп, неге өйттіңіз деп сұрадым ағайшадан. Күйеуімнен соғыс басталғалы хат жоқ. Мен сонсоң шықтым, ал Еркеш қайнымнан жеңгелеріңнің сені солай деп атайтыны есіңде шығар. Күн сайын хат алып отырған сен де Бүркітбай бастыққа барғалы жатыр дейді ғой деп ол өзімді кекетті. Төменгі ауылдағы 5 жорға атанған 5 бойжеткеннің бірі Хазиза еді ғой. Сол 30 жыл отасқан әйелін тастатып, бригадир шалға шығып алыпты. Бұл менің ауылдан, өзіміздің колхоздан ғана көргенім. Ондайлар басқа ауылда да бар. Осының бәрі тұрақсыздықтан емес, көпшілігі шарасыздықтан кетіп жатыр Ербол. Мұның бәрін сенің алдыңда ақталу үшін жазып отырғаным жоқ жаным. Ертең жауды жеңіп, аман қайтқан жігіттердің бәрі өздерін тоспай кетіп қалған жарлары мен ғашықтарына қарғыс дауылын боратып, лағынет боранын ұйтқыта келеді әлі. Содан ең жоқ дегенде бір жігіт, менің ақылды досым, бар жағдайды байыппен ойлап, пайымдай білетін Ерболым олай етпесін. Ол пайдасыз ашу мен ызадан биік болсын. Қыз сорлылардың шалға телініп, жат босағаны жастанғаны мен өздерінің сол жігіттерге деген сүйіспеншіліктерін жүректерінің түкпіріне түйіп, өмір бойы жадында сақтап қалғанын білсін. Қаншама бармын, бақыттымын десе де, сол алғаш сүйген жігіттерінің төбесін көргенде шексіз қуанатындарын, оңашада соларды ойлап өксіп алатындарын түсінсін. Сөйтіп қыздарға кешірім етсін, жалғыз өз атынан емес, барлық жігіттер атынан кешірім етсін деп жазып отырмын мұны. Жоқ Ербол, сен мұны мен Бүркітбайға баруға бел байлаған соң айтып отыр екен деп ойлама. Жоқ, атама, бұл менің бар жүрегімді жайып, бар сырымды ақтарғаным саған. Ойдағының бәрін жасырмай жазғаным. Осылай ақтарыла сөйлеуге мені өзің үйретіп едің ғой жаным. Сол талабыңды және орындағаным. Мәне, ағарып таңдатты. Терезеден Ақбас Алатаудың бір биік шыңы көрінді. Осы шыңдай берік, осы шыңдай тұрақты болсам деуші едім өмірде. Оны алдағы күндер, алдағы жағдайлар біледі. Ал қалқам, мен болдым. Сенің амандығыңды тілеймін. Осы жазда жауды құртуларыңды күтемін. Сенің маған ақыл беретін қатыңды тосамын. Басыңды көкірегіме басып, қысып бетіңнен сүйдім сені. Окобыңда аязда тоңып отырған жеріңде ыстық ерніммен аймалап, айқара құшақтадым жаным. Сенің Сәлимаң. 1944 жыл 20 ақпан, Алматы, Казгу. Мен хатты оқып болып, Меңтай екеуміздің ортамызға қойдым. Қыз қолын хатқа созбады. Маған оның жүрегі толқып, тулап отырғандай боп көрінді. Бірақ онысын сездірмеді. Бұл Сәлиманың сізге жазған хаты ғой деді арамыздағы сәл үнсіздіктен кейін Меңтай. Иә, қыздың көмейіне оның ар жағы не болды деген сұрақ та келген болар. Бірақ ол енді ләм демеді. Басталған әңгіме аяқсыз қалмайтынын біліп, Әліптің артын бағып, үнсіз отыра берді. Енді ар жағын айтайын ба дедім қызға қарап. Меңтай басын изеді. Бұл хатты оқып шыққаннан кейінгі менің жайым еркек қауымының бәріне де түсінікті ғой. Көзге көрінбейтін әлде бір алып қолмен желкемнен ұстап алып, біресе тай қазанда бұрқ-сарқ қайнап жатқан ыстық суға малып, одан соң сақылдаған
сары аязда мұз ойыққа батырып алғандай болды. Сол күшті қол мені осы бір ыстық, бір суыққа кезек сүңгітіп тұрғанға ұқсады. Біресе денем от боп күйіп, артынша мұздап кеп қоя береді. Өне бойым қалш-қалш етіп бүрісіп, Бальзактың шегірен былғарысындай кішірейіп бір жапырақ боп бара жатқан сияқтымын. Қойшы, не керек? Сонымен ол кезде күндіз күлкі, түнде ұйқыдан айырылдым. Сәлимаға не дейін? Не деп жауап беремін деп қиналдым. Оны ойлағанда қолымдағы мылтығымның сусып қалай жерге түсіп кеткенін де аңғармай қаламын. Бүркітбайға бар деуге Сәлиманы қимаймын. Сәлимадан айырылып қалсам, енді еш қашанда маған ондай жақсы қыз кездеспейтіндей көрінеді. Ешкімге барма, өзімді тос дейін десем, өлермін деп ешқашан ойламағанымнан анық тірі қаларыма, осы күнгідей 12 мүшем сау аман келеріме және көзім жетпейді. Өлі болам ба, тірі қалам ба, онда шаруаң болмасын, тек мені тос деп эгоистік жасауға тағы да арым бармайды. Сәлима хатында жазға дейін жауды жеңіп кел, сонда өзіміз қосыламыз дейді. Менің сөйтіп оған жеткім-ақ келеді, бірақ бүкіл неміс армиясын жазға дейін жалғыз жайпап тастау менің қолымнан келе ме? Егер бәрі менің қолымда болса, онда жазға дейін емес, бірақ айда, тіпті бір тәулікте, тіпті сол күні ақ жауды құртып, бар ғашықты бақытты етіп, елге қайтқан болар едім. Қайтейін, қанша бұлқынса да, бір солдаттың қолында не бар? Өстіп, дел сал болып жүргенімде елден тағы бір хат алдым. Оны ауылдан Сәлиманың шешесі жолдапты. Әрине, Бүбіш апайдың өзі хат білмейтін. Бұл апайдың кіші қызы Сәнияның да жазуы емес. Қолтаңбасы маған өте таныстау, басқа біреуге жаздырыпты. Хатының мазмұны мынандай: қымбатты Ербол балам, дүние тыныштық болса, сені шын балам болар деп ойлаушы едім. Сұм соғыс килікті де бәріңді көгендеген қозыдай алысқа алып кетті. Сәлимам сені сарғайып көп күтті. Оның енді отыруының орны жоқ, ерге шығуы керек. Шырағым, мен шешемін ғой. Ең жоқ дегенде бір қызымды қолымнан ұзатып, қызығын көрейін. Егер сенің оны шын жақсы көргенің рас болса, бағын байламай рұқсатыңды бер. Оған кінә қойма, өз күнін көрсін. Обалдарың сұм кетілерге болсын. Ал қарағым Ербол, осыны сенен аналық тілек етемін. Жасыңнан ана сыйлаған жалғыз едің ғой. Айтқанымды орындасаң, батамды беремін. Құдайдан сенің аман есен келуіңді тілеймін. Аман келсең, өзіңе лайықты қыз табылады елден. Анаң Бүбіш. Бұл хат жанымды және күйдірді. Күйдірген кемпірдің сөзі ғана емес, бірақ шеше байқұста не кінә бар? Сол хаттың жазуында еді. Әріптері қиқы-жиқы. Бұл Шемай Бүркітбай бригадирдің жазуы. Мен жыл сайын оқу біткеннен кейін жаз бойы оның тәбілшісі болатынмын. Сондықтан да маған Бүркітбайдың қай әріпті қалай жазатыны, тәбілдің аяғына қолды қалай қоятыны бес саусағымдай белгілі еді. 4 бұрышты конверттен алынған хат бетіне тізілген сол бір қиқы-жиқы әріптер енді маған омартадан құжынай ұшқан сары ала шыбын сансыз араларға айналып, өзімді жабылып талағалы келе жатқан сияқты болып көрінді. Сонымен біресе жапандағы жалғыз жолаушыны қамаған аш қасқырдай анталап, алдан да, бүйірден де снаряд миналар жарылып, біресе ордалы жыландай жан тітірете ысқырып, сумаңдап оқ қаумалап, біресе үстіне төніп келген аюдың тісіндей сақылдаған жау танкі ыстық ұяң окопты таптап, солдат өміріне күніне 40 рет қауіп төндірген 44-ші соғыс жылының сұрапыл қысы да өтіп бара жатты. Бұл уақыт ішінде мен Сәлимаға арнап сан рет хат жазып, сан рет жырттым.
Ақыры көктемнің алғашқы күндерінің бірінде мен оған мынадай жауап жібердім: Сәлима, менің өмірімнің қауіпті екені рас. Осы күнге дейін өзім өлермін деп еш ойламасам да, соғыс біткенше өлі боламын ба, тірі боламын ба, ал тірі қалсам мүгедек боламын ба, әлде жай жарақатты боп қайтамын ба, білмеймін. Бар білетінім осы соңғы 3 айдың ішінде ғана бірнеше жан жолдастарымнан айырылдым. Мен сені шексіз сүйетінімді өзің білесің. Сүйгендігім үшін өз жүрегімді өзім тұншықтырып құрбан етуге ұйғардым. Сен мені күтпе. Қалаған адамыңа тұрмысқа шық. Өлсем есіңде сақта. Бір балаңа менің атымды қой. Мен соған да ризамын. Қош, Ербол. 1944 жыл 15 сәуір майдандағы армия. Осылай дедім. Өйтпегенде қайтейін. Ол менің некелеп алған жарым емес қой. Біздің 2-3 рет сүйісіп, тілден бал сорысқаннан басқа арамызда ештеңе болған жоқ. Елде Сәлиманың өзі айтқандай, соғысты сылтау етіп, ақ некенің өзін бұзып жатқандар аз ба? Қайта Сәлиманың менен рұқсат сұрағанына рақмет. Бүркітбайға сұрамай-ақ шығып кетсе, мен не істейтін едім? Шешесі айтқандай өзін шын сүйген Сәлиманың бағын байламайын. Мені тос деуге, хат жазуға, немесе әндетіп айтуға ғана оңай шығар. Тосушы ол үшін талай тозақтан, талай тұзақтан өтетін болар. Сол көп тозақтың бірі шеше қаһары. Үй ішіне сөз салушыға жек көрінішті болып, сені күткен жардың еңбегі сен аман барып ақталса жақсы. Ал олай болмаса ше, өлген өкіне білмейді. Күйініш тіріні күйдіреді. Өзің олай-бұлай боп кетсең, оны және отқа салудың қажеті не? Қыз байғұс сені сүйгеніне кінәлі ме? Осылай ойладым. Сондықтан өзің біл, ойлан деп, Сәлиманың басын қатырмадым. Мені күтпе деп пышақ кескендей ғып бірден айттым. Қатымды бүктедім де тез почташыға бердім. Өйтпесем тағы да жыртып тастайтынымды сездім. Почташы оны дивизия штабына апарып тастады. Одан басқа да 3 күл хаттармен бірге армия почтасына жөнелтілді. Сөйтіп менің хатым елге Алматыға қарай бет қойды. Хат осылай жылжып кетіп бара жатқанда маған тағы да мынадай ой келді. Осыным дұрыс болды дедім өзімді өзім жұбатып. Бұлай ету біріншіден менің адамгершілік парызым. Екіншіден Сәлимаға қойған сыным. Ол мені шын сүйсе, оның үстіне уәдесіне берік, табанды болса мені тосады. Ал шын сүймесе, сүйсе де табансыз тайғақ болса, мені күтпейді. Ақыры ол мені күтпеді. Хатымды алғаннан кейін 1 мамыр мерекесіне ауылға барады да қайтадан Казгуге қайтпайды. Бүркітбаймен қосылып, бір жола қалып қояды. Ақыры ол мені күтпеді деп жоғарыдағы сөзімді қайталап айттым. Бірақ күтпегеніне қыз кінәлі емес. Күтпе деген өзім кінәлі дей сезіндім соғыс біткеннен кейін. Жұрт айтып жатқан мені тосты неге айтпадым деп өкіндім. Өкінгенмен не пайда? Мен бұл сұрапыл соғыстан тірі қалатынымды, тірі қалғанда 12 мүшем сау болып, елге осылай аман келетінімді біліппін бе? Мен әңгімемді бітіріп, үстел үстінде жатқан Сәлиманың хатын алып, бүктедім де қайтадан шинелімнің қалтасына апарып салдым. Сол арада қолыма қойын дәптерім ілінді де, оның ішіндегі бағана бөлек қағазға жазып алған өлең ойыма түсіп, жүрегім кеудемді тепкілеп қоя берді. Мұны қалай етсем екен деп ойладым. Апырай, бұл кісі Пенелопа болмады ғой, деді Меңтай. Осы кезде бірақ үн қатып. Мен де Одиссейге ұқсамай жатырмын-ау, дедім қызға қарай бұрылып. Сәлиманың қолына Одиссейдің садағындай садақ тастап кетпеген соң, әрине солай болады. Дегенмен өзі ақылды, сөзге де, ойға да ұста, шешен қыз екен. Ақын болсам деп арман етуші еді. Бәсе,
Меңтай Сәлиманы осыдан артық талқыға салмады, ал менің ісіме де бір-ақ ауыз сөзбен баға берді. Адамгершілік, ізгілік шарттарын бұзу өмірде көп кездескенімен махаббаттан бас тарту сирек болады деуші еді. Бірақ бәрі жағдайға байланысты ғой. Осылай деп өзіне тән ұстамдылықпен ақырын ғана басын шайқады да қойды. Ағай, сіз отыра тұрыңызшы, деді ол содан соң орнынан көтеріліп. Мен мына көрші қыздардың плиткасы босады ма екен, біліп келейін. Маған да керегі осы еді. Меңтай шығысымен орнымнан атып тұрып, шинелімнің қалтасындағы бағанағы өлеңді алдым да, қай жерге тастап кетсем екен деп жан жағыма қарадым. Осы кезде Меңтайдың қайтып келе жатқан тықыры естілді де, мен буыным қалтырап, қолым дірілдеп, үстел үстінде жатқан Одиссея кітабының ішіне тыға салдым. Плиткалары бос емес екен, деді Меңтай дағдарып. Мен тағы да бір шай қайната қойсам ба деп едім. Жоқ, Меңтай, рахмет, мен кетейін, кеш боп қалды ғой деп, жалма-жан киіміме қарай ұмтылдым. Енді кішкентай бөгелсем, Одиссея арасындағы қағазды көріп қойып, масқарам шығатын сияқтанды. Ағай, келгеніңізге көп рахмет, деді Меңтай. Ертең жексенбі ғой, уақытыңыз болса тағы да келіңіз. Келесіз бе? Мен тілім байланып қалғандай басымды изедім. Жатақханадан шықсам көшелер қараңғыланып қалған екен. Жаңағы қағазды жылтыңдатып, кітаптың арасына неге салып кеттім деп жатып, өкіндім былай шыққан соң. Ол бағана мені туған ағамдай көремін деген жоқ па еді? Сөйтіп бауырыңмын, қарындасыңмын деп отырған қызға ғашықтық өлеңін тастап кеткенім қай иттігім. Ертең Меңтайды қалай көремін, оның бетіне қалай қараймын. Өстіп өзіммен өзім ұрсысып, қараңғы көшеде бүкеңдеп келе жатқан мен оқ-дәрі қоймасына есебін тауып сағат минуты жеткенде жарылатын мина тастап, сол жарылыстан жан ұшыра қашып, аулақтап бара жатқан жау жағының жан сызындай сезіндім өзімді сол сәтте. Махаббат пен сана бірін-бірі тыңдамайтынын, әрқайсысы өз дегенін ғана болсын дейтінін мен бірінші рет осы кеште ұққандай болдым. Ертеңіне қайтадан мен жатақханаға жолай алмадым. Меңтайға не бетімен көрінемін. Ағай, мұныңыз не десе не деймін деп, өз жанымды өзім жегідей жедім. Сөйтіп мені қисапсыз мас болған адамның өзінің орынсыз айтқан сөз, келеңсіз қылықтарын естіп, ертеңінде тартар өкініш азабындай қинап, 2 қаңтар өтті. 3 қаңтарда күндізгі сағат 2-де лекциямыз басталады. Жатақханадан жүрегім шайылып қалған мен университетке баруға тағы бетімнен бастым. Қыздардың бәрі мені Меңтаймен қосыла кінәлап, мазақтап, масқаралайтындай көрінді. Тілдері ащы Ханипа мен Зайкүл, көзі қарайған там сүзеді дегендей, ағаң сені бір сүзіп көрейін деген ғой деп, қазірдің өзінде Меңтайды әжуалап жатқандай сезілді.